Бәріне сәлем. Сіздермен бірге Айғаным, a.k.a. Айға Hope. Мен маңнамда алғаш рет болып тұрсаңыздар, қош келдіңіздер. Егерде менің күнделікті десем, дұрыс болар, көрерменім болсаңыздар. Сәлем әлем, көптен бері кездеспедік. Көптен бері влог, видостарды салмадым. Нетім кеп тұр. Мен жай өзімнің арнама келген жоқпын, себебі бүгін мына режимнен алып 7 тамыз 2024. Ертең бұйырса менің туған күнім. 8 тамыз 2024 жылы мен 25 жасқа толамын. Сонда міне жағдай. Достар, мен негізі жылда туған күнімде видостар түсіруге, бейне жазба түсіруге тырысам. Себебі бұл болашақ естелік. 20 жасымнан бастап YouTube арнамды жүргіздім. Хобби, рофл, прикол ретінде ашып, ары қарай алып кетіп. Қазіргі таңда менде 407 көрермен, тіркелуші бар. Соған да шүкір. 2020-ма қай жылдан бастап жүргізем мен? Міне, уақыт 22:50. Фиксация 7 тамыз. Так, тексерейін. Мен қай жыл аштым? 5 жыл өткен шығар, 2019-да аштым ау. 2019-дан бері жиналған мен көрермен саны, менің арнамда қазіргі таңда солдай санды. 2019-да бастаптым YouTube арнамды жүргізуді. 407 подписчик. Жақсы көрсеткіш деп есептеймін. Бірақ мен подписчик, жазылушы, тіркелуші үшін ашқан жоқпын, шыны керек арнамды. Өзімнің өмірімді болашақ естелік болады деп түсіріп арастасақ қоям. Кейін кезде мен өте аз салып жүрмін. Себебі уақыт бар әрине. Мүмкін ол еріншектіктен, мүмкін ол мен шын реальный дейді ғой, өмір сүріп уақыт таппай жүрмін. Видостарды редачить етуге, өйткені менде көптеген видостар жиналып қалды. Соның бәрін тазартып, жинап, дамп влогс деп шығару керек. 5 жыл болыпты мен YouTube арнама. Сол 5 жылдан бері мен жылда өзімнің 20 жасымнан бастап, получается, видостарды салып отырып. Соған да шүкір 25 жасар. Ертең келем ғой, қазіргі таңда 24 жасар адам ретінде сөйлеп тұрмын. Өте қызық сезім. Енді ересек үлкен адаммын. 18 жаста ересек, 21 жаста кәдімгі ересек адам ретінде саналасың ғой. 25 жас деген енді қызық. Айтқанда салмақты сезесің, жауапкершілікті сезесің. Мен 25 жастамын деп. Айтудың өзіне мүмкін ол үйренбегендіктен кішкене сезіледі салмақ. Бірақ өзімді мен шыны керек 25 жасқа сезінбеймін. Әр адам сөйтіп айтатын шығар мүмкін. Өз жасына сәйкес келмеймін деп. Қызық сезім, айтарға сөз жоқ. Банальность, уақыт тез өтеді, надо ценить время, оны барлығы біледі. Уақыттың қадірін білу керек деген мәселені білесіздер. Сол қазіргі технология дамыған заманда осы жастық шағымызда осылай камераның алдына ғаламтор желісіне өзімнің жеке арнама сала алатын мүмкіндік барына шүкір деймін. Себебі болашақта мүмкін
интернетте сақталып барлығы тұрады ғой, бұйырса көріп, жастық шағым осылай болды, 20 жасымда осылай болды, туған күнім 21, 22, 23, 24, 25, ары қарай кете береді ғой енді бұйырса. Көріп отыруға, ностальгировать етіп отыруға өте күшті. Мен көп болды енді влог, видос түсірмегелі, сондықтан ойымды жинақтай алмай, әр тақырыптан ауытқып бүйтіп сөйлеп отқаным бар шығар. Кешірім өтінемін деп айтпаймын, себебі бұл лайфстайл бағытындағы өзімнің жеке арнам болғандықтан, бұл видеодневник, а видеодневникте ой шашыраңқы болу менің жеке пікірім, ойым бойынша ол қалыпты жағдай. Осы жыл жалпы 24 жасымдағы жыл мені неге үйретті? Басты айта алатын нәрсем, 24 жасар айғаным айта алатын нәрсе, ол шүкіршілікке үйретті. Әрине оған дейінді тәуба шүкір деп жүретін адаммын, бірақ биыл мүмкін бұл есеюдің бір процесі шығар. Кәдімгідей әр нәрсеме осы өмірімде болатқан оқиғалар, дүниелер, қоршаған ортама шүкір дей алатын белгілі бір дәрежеге жеттім десем артық болмас. Это тоже надо уметь. Әр детальдан, әр заттан шүкір деп алатын детальдарды байқай білу деген сияқты мәселе. Мен 7 минут бойы ойымды жинақтай алмай сөйлеп отырмын. Бірақ қалай болса да әйтеуір барлық ойымдағы шашыраңқы сөздер, басымдағы шашыраңқы ойларды үйтіп айтса да айтамын. Біреуге қызықты шығар, біреуге қызықсыз шығар, I don't care. Себебі бұл болашақ ностальгия, чисто өзім үшін, чисто хобби ретінде түсіріп отқан видео болғандықтан, қалай болса солай болса да it's okay. Мен профессионал емеспін, мен профессиональный блогер емеспін, ютуберша емеспін. Сосын не айтайын, шүкіршілікке үйретті, сабырлы болуға үйретті 24 жасым. Конкретно шүкіршілікпен тәубеге келуді үйретті мен. Соның арқасында мүмкін сабырлы, әрине эмоциональный адамын, тірі организм адам болғандықтан. Бірақ көп жағдайда, как бы скромно звучало, мен сабырлы болып жүрмін. Мүмкін ол есею. Негізі мен кішкене күннен ұнатпаймын туған күнімді. Күтігімнен. Енді 25 жас деген ол 50-дің жартысы, ширек ғасыр. Шүкір осы жасыма да жетіп отырғанына. Бірақ қызық сезім екен. 24 жасымда мен жақсы ортаға тап болдым, жаңа достар таптым, кездестірдім. Оған да шүкір. Қоғамға мүмкін үміттенем, менің пайдам тиіп жатыр. Соған да шүкір. Басымдағы көкжиегім, кругозорым жаңартылды, ашылды, кеңейді. Себебі қоршаған ортам әсер етті оның бәріне. Соған да шүкір. Көптеген нәрселерге по-взрослому қарайтын болдым ба, білмеймін. Я в то же время не хочу умничать, ой, я такая взрослая женщина, девушка, деп. Солай. Көңіл күйім түсіп кетті.
Білмеймін неге. Туған күн келген сайын жылда солай көңіл-күйім түседі. Мен білдіртпеуге тырысамын. Алдыңғы жылдардағы видостарды маған алдын ала етіп қарадым. Бәрібір көңіл-күйім онша емес, бүкіл туған күндерінде онда. Прям флешбэк болады, ду-ду-ду-ду. Ютубтың жеке арнаның пайдасы сонда. Кез келген өмірінің кезеңін бүйтіп ашып қарай аласың видос арқылы, сосын еске түсіре аласың. Рекомендацион ютуб жүргізіңдер сондықтан. Сосын мен ютубта бұрында 24 жасымда қандай инсайт деймін ба, не ұқтым. Бұрында ютубта мен жүргізетін чисто подписчик үшін, атақты болу үшін, ойбай, мен қырғын қазақ тілді ютуберші атақты боламын, мен Қазақстан ғана емес, әлем білетін ютуберші боламын деп армандап, подписчик үшін, ыңғайлы болу үшін сөйтіп видостар түсіремін, бірақ әкетіп бартқан видостарым да жоқ. Көп қаралым жинамайды. Сосын биылғы жылы түсіндім, ол маған хобби. Хобби ретінде қараймын, чисто шығармашылығымды дамыту мақсатында маған ұнайды. Бүйтіп осылай сөйлеймін, редачить етпей, әкетіп прям монтажды жасамай қырып жойып. Бүйтіп келтіріп салам, чисто ради себя, чисто ради творчества, чисто ради того, чтобы документировать свою жизнь, деген сияқты мәселе ғой. Не для того, чтобы кому-то понравиться. Сондықтан мен 10 минут уже былапыт сөз, 11 минут па, неше минут? 12 минут уже кетіп жатыр. Ойымды жинақтай алмай, қалай болса, мүмкін айтып тұрған шығармын барлық сөздерді. Бірақ қалай бар солай, себебі осылай сөйлегім келіп тұр. Өзімнің жеке арнамда. Шығармашылыққа жата ма, білмеймін. 25 жасар Айғанымға тілерім. Менің арманым жылда айтады шығармын. Өте сабырлы адам болу. Өте ақылды, өте білімді, өте жақсы адам болу. Это надо уметь. Сондай адам болғым келеді. В первую очередь я хочу быть очень спокойной. Прям хочу. Бірақ эмоционально болғанда, эмоционально в том плане, что мимика, жестикуляция, эмоцияға беріліп сөйлеу, ол да жақсы. Бірақ хочется быть серьезной. Просто так, потому что это твоя натура, наверное. Мен достарым көрсе, Айған оттамаш сен, беше алайсың, құтырып қалған Айған осылай сөйлеп отырмадым. Мүмкін ойлап қалар, жақсы араласатын достарым, таныстарым. Но в глубине души, друзья, я хочу быть очень серьезной дамой, женщиной. Типа, ладно. Но в то же время быть эмоционально тоже круто, потому что я живой человек. Тебе по жизни противоречивать это утром. Солай енді. Осылай адамдар 25 жасқа да толады екен, прикиньте. Сол 25 жасар адамдардың қатарына кіріп отырмын. Шүкір, шүкір. Сондай міне видос. Келесі видостарда кездескенше.